Өңірдегі өзекті мәселелерді көтеріп, Бұқараның базынасын билікке жеткізу мақсатында өздеріңізбен қайта қауыштық. Мұқым елдің мінберді көтерілмей жүрген мәселесін біздің көзқараста сараптаймыз, ал сіздің көзқарасыңызды бәлкім өзгертуге тырысамыз. Өйткені ақмақ адам ғана өз көзқарасын өзгертпейді деді емес пе? Армысыз құрметті көрермен, эфирде көзқарас бағдарламасы, студияда Перизат Қуатқызы. Әуелі әлқисса. Шахан жұрты дәл біз сияқты сансаққа сандалып, интернет іздеп таутасты кезіп кетпеді. Сондықтан білімді басқа бітіреміз деген біздің билік қашықтан оқытуға қауқарсыз екенімізді мойындады. Саналы күндерден кейін жаңа оқу жылының 2-90 басталады. Ал өңірдегі мектептер мәселесі әлі де толығымен шешілмеді. Құрылыс аяқталмаған білім ұялары мен апатты жағдайда тұрған әлеуметтік нысандар. Карантиндегі бала психологиясы. Сабақтан келе сала компьютер не теледидар алдына отырып, қала берді телефонға телміретін баланың жағдайы қазір тіптен қиын. Майшамен қарайтын мұндай мәселені шешу үшін қайтпек керек. Бір көктем мен жарты күз. Азабымен мазағы көп қашықтан білім беру жүйесі. Телефонға телмірген оқушылар мен жүкесі сыр бере бастаған ата-ана. Бұл биылғы оқу жылының жаттанды бейнесі. Онлайнға көшкелі бері білім саласындағы жәнай қайда. Сала қызметкерлерінің жұмысы да екі есе артты. Ал зиялы қауым өкілдері тұтас бір буын білімсіз қалатын болды деп дабыл қағуда. Білімді басқа бітіреміз деген біздің билік қашықтан оқытуға қауқарсыз екенімізді мойындады. Сондықтан олқылықтардың орнын толтыру үшін түрлі тәсілдерді тауып қолдарынан келгеннің бәрін жасауда. Бірақ нәтиже көзге көрінетінде емес. Осы ретте әлем қалай оқуда? Жаһан жұрты дәл біз сияқты сансаққа сандалып, интернет іздеп кетпеді ме деген сұрақ туындайды. Саралап қарасақ, қай платформаны мінсізді аламыз? Білім Ленд пе, Дарын онлайн ба, Зум ба, әлде 1.90 бойы бас алмаған WhatsApp ба? Мәселе тек платформамен шектелсе бір жөн, бірақ білім саласында бұдан да басқа бассыздықтар жетерлік. Онлайндағы оқушының ойы, мұғалімнің мұңы, ғаламтордың жыры, айта берсе жалғаса беретін түйіні тарқамаған түйткілдер. Ал таяқ жерге тасталды, қашықтан оқу қайта басталды деп, 2.90 бастала қалса кеткен қателіктерімізге қайта бой алдырып алмаймыз ба деген сауал бүгінде көптің көңілін күпті етіп отырып. Жалпы елімізде қиғылыққа салынған қашықтан оқыту жүйесі енді қашан ретке келтірілмек? Өңірдегі білім сапасының көрсеткіштері қандай? Ұлдана Жұбайдың материалы. Дегі 1-2, 2-7-дегі, 2-4, 2-7-дегі. Қалыңға ойды мен мұнаған ба мұнаға? Иә, биыл мектеп үйге, үй мектепке айналды. Өткені елімізде 2.600.000 бала онлайн оқуда. Дүниені дүрліктірген дерт шарпыған кезде, болашақ ұрпақ ақылсыз болмасын деп, білімді алыстан бере бастадық. Өкініштісі, біздегі билік онлайн оқудың сын тегеуріне төтеп бере алмады. Еліміздің барлық аймақтарындағы оқушылар интернеттің жоқтығына, платформалардың дұрыс істемеуіне наразылық танытты. Біздің өңірде де жағдай солай. Сандарды сөйлетсек, аймақта пандемияға байланысты оқу процесі екі түрлі форматта ұйымдастырылды. 1.90 кезінде облыстағы 229 мектепте 147.873 оқушы қашықтан, эпидемиологиялық жағдай тұрақты шалғай елді мекендерде орналасқан 213 мектепте 31.975 оқушы дәстүрлі түрде білім алды. Жалпы қашықтан оқитын мектептердегі бастауыш сыныптарда 4425 кезекші сыныптар ашылып, онда дәстүрлі түрде 58.834 оқушы білім алды. Шалғай ауылдар мен кезекші сыныптарда барлығы 90.809 оқушы дәстүрлі түрде оқыды. Оқыды дейміз ау, бірақ олардың шынайы оқыған оқымағандығы жұмбақ күйінде. Десе де мамандар биылғы оқу жылында орны толмас олқылықтардың болуына қарамастан, өңірлік білім сапасы жоғары көрсеткішті көрсетіп отыр дейді. Қашықтан оқыту кезінде мынау мұғалімдердің пікіріне қараған кезде кейбір оқушылар мысалы сабақ кезінде жаңа өздерінің ойларын айта алмай, басқа өздерінің жолдастарынан ұялып, өзін көрсете алмай, тұйық жүретін оқушылар осы қашықтан оқыту кезінде ол оқушылардың белсенділігін артқандығын айтып жатыр. Себебі олар жаңағы біріншіден осы қашықтан оқыту кезінде мынау әртүрлі мына платформаларды, компьютерде жұмыс жасауды өздері игеріп алып, осы тапсырмаларды бірінші орындап, белсенділік танытып жатқанын мұғалімдер тарапынан
осындай бағалар берілуде. Сол себепті де мына қашықтан оқытуында өзіндік тиімді жақтары да болып жатыр. Балалар салмасындар ма? Жаратылыстанудың берген алдыңдар ғой сол мағыл. Жаттап сон біліп так қос. Онлайн оқытудағы басты келеңсіздіктер. Платформа мен интернетке тоқталсақ, Аққу, Шортан, Хәм, Шаянның кебі келетіндей. Ахмет Байтұрсынұлының бұл өлеңі онлайн оқыту жүйесінің қазіргі сиқын дөп басып айтқандай. Цифрлы Қазақстанның осы уақытқа дейін цифрлана алмауына дәл бүгін оқушы зардап шегуде. Біздің еліміздегі қашықтан оқу телеарналар, күнделік, Білімленд, Дарын онлайн платформалары тіпті Қазпошта мен WhatsApp желісі арқылы жүргізіліп келеді. Осы тұста елімізге оқу платформалары керек пе? Әлде қолжетімді интернет қажет пе деген сұрақ мазалайды. Білім беру саласын әркім әр жаққа тартпай ортақ білім беру алаңын құрып, ауыл аймақ тегіс интернетпен қамтамасыз етілгенде, оқушылар мен студенттер тау тасты кезбей алаңсыз білім алар ма еді? Кім білсін? Бәрімізге белгілі, көктемгі карантин кезінде, яғни балалар онлайн оқуға көшкен жақта, білім беру платформалары күрт өскен жүктемені көтере алмай қалғанына куә болдық. Ал содан бері қанша уақыт өтсе де, интернет платформаларындағы олқылықтардың орны әлі де толмай келеді. Өңірдегі білім платформаларының қолданылуына бірқатар жауапты мамандар мониторинг жүргізген. Нәтижесінде Дарын онлайн, Білімленд сынды түрлі платформалар бойынша кемшіліктерді кезіктіріп, олардың оқушылар арасында тиісті деңгейде қолданылмайтындығын анықтаған. Оқушылар Дарын онлайн платформасының логин және құпия сөзін ұмытқан жағдайда қайта кіре алмайтындықтарын, мектеп әкімшілігіне сұраныс жасап, қалпына келтіру арқылы уақыт өткізіп алатындықтарын жеткізген. Кей ата-аналар тек қана тапсырмалық тест өту үшін ғана қолданып отырғандықтарын айтады. Кейбір тапсырған тест нәтижесі дұрыс көрсетпейтіндіктерін де жазып отыр. Бүгінгі күні өңірдегі 337 мектеп Дарын онлайн Білімленд платформасын таңдап, бақандай 82 миллион теңгеге келісім шартқа отырған. Бірақ аталған қомақты қаржы желге ұшқандай. Өйткені платформа арқылы білім алатын оқушылар оның тиімсіздігін айтып шағымдануда. Салдарынан платформаны місе тұтпайтын ақшасы бар ата-ана баласын қосымша білім беру орталықтарына тасып жүр. Ал қалтасы ондай қаражатты көтермейтін отбасының баласы қайтпек. Осы ретте жауаптылар отандық платформалар жаңа сын тегеуріне төтеп бере алмауда деген пікірмен келіспейді. Сөздерінше, бүгінгі таңда Дарын онлайн интернет платформасы еліміздегі ең үздік әрі тиімді платформалардың бірі. Дарын платформасының сапасы төмендігі, жұмыс мүлдем істемейді деген сияқты сөздермен біз Дарын онлайн платформасын келіспейміз. Жалпы Дарын онлайн платформасы Жамбыл облысында ғана екі сервер орнатқан болатын, өзінің қаражатына бұл серверде тамыз айынан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Яғни бір сервер, бұл екі сервер тек қана Жамбыл облысына ғана қызмет етеді. Яғни бір сервер бір секундтың ішінде 100 мың оқушыны көтере алады. Бұл деген біз екі сервер қосқаннан кейін, бұл деген бір секундтың ішінде Жамбыл облысы бойынша сайтқа бір секундта ғана 200 мыңнан астам оқушы кіре алса, сайт құламайды. Ал облыстық білім басқармасының басшысы Гүлнар Қожабергенова бұл түйткілдің түйінін тарқатып, өңірлік оқушыларды сапалы біліммен қамтамасыз етуге бар күш-жігерімізді салудамыз деп ақталуда. Қиындықтар тумайды деп айта алмаймыз. Енді проблемалар бар. Ол алғаш қашықтан оқытуды ұйымдастырған кезде де болған. Бірақ проблемаларды біз кезең-кезеңмен шешіп, балалардың дұрыс білім алуына жағдай жасап жатырмыз. Гүлмира Абзелова, Керімбай атындағы номері 12-ші мектеп гимназиясында тарих пәнінің мұғалімі. Талай шәкіртке ұстаздық етіп келе жатқан мәртебелі мамандық иесі, онлайн оқу басталғанда абдырап қалғаны жасырмады. Кейбір кездерде балалар мысалы өзінің ата-анасының жаңағы вайфайын қолданады, ата-анасының жаңа мобильді несін қолданады. Кейде ата-аналар жұмыста болып қалады, не болмаса кейде вайфай өшіп қалады, уақыты бітіп қалады деген сияқты. Міне сондай кездерде телефон арқылы балалар хабарласады. Менде осындай жағдай болып тұр, әпке, мен кіре алмай жатырмын, сіздің тапсырмаңызды мен осынша уақытта жіберсем бола ма деген өздерінің жаңағы несін айтады. Содан кейін біз енді оған уақыт береміз. Өйтпеске болмайды, өйткені ол балалардың барлығы ол енді техникалық құрылғымен жұмыстағаннан кейін ол міндетті түрде ақау болады, ондай қиындық болады. Сондай кездерде біз енді уақытты кішкене созып балаға мүмкіндік береміз.
Елдегі ата-аналардың есін алған онлайн оқу кезінде басымдықтармен қатар басымдықтар да көбейді. Ең негізгісі қашықтан оқыту мәртебелі мамандық иелерінің қадірін арттырды. 21-ші ғасырда бауыр еті баласын білімсіз қалдырып, келешегіне қастандық жасағысы келмейтін әке мен ана ұстасыз ұлт болашағының келте екенін түсінді. Сондықтан оқушылар мен ата-аналар енді бәз баяғы емен жарқын күндердің қайта оралғанын асыға күтуде. Өте өтірік білім, балам бірінші класқа кішкентай балам мектепке барады, бірінші класс оқиды. Ал бірақ енді студенттер оқып атыр ма, оқымай атыр ма білмеймін, әйтеуір отырады соткада. Қиын болып атыр ол, вообще түсінбейді ондайға. Мектепке бар болған жақсы негізінде. Қазір қиын ғой балаларға сабақ онлайн, өте қиын. Нервтер ауырады, шаршайды. Үйде отырып, бір үйде отырған деген сабақ оқу деген мектеп жақсы еді ғой. Үйде ешқандай білім болмайды. Иә, оны жанында қадағалап тұрады, мұғалім де жоқ қой. Енді ұстаз емес қой үйдегі адамның бәрі. Қарапайым халық, қара жұмыстағы ел баласын оқытып, білім бере алады дегенге сенбеймін. Мен сенбеймін, себебі өзім 36 жыл мектепте мұғалім болғанмын. Қазір олардың оқып атқанына менің қарным ашады. Мектепте өзінде. Себебі олар кітаптан қарап соны мұғалімге жауап беріп атады, ананы оқып. Мұғалімнің қадірін мен өзім де түсіндім. Сонда балаға күнделікті мұғалім қажет екендігін түсіндім. Мысалы, ол балада, мысалы, мен өзім тарихшы болғаннан кейін, баламның математикасы болған кезде қиналып қаламыз. Анаусына, мынаусына көмектесе алмай қалып жатамыз. Сол кезде де мен ойладым енді. Мұғалім деген қашанда ол енді мұғалім екен. Ұстаздың аты ұстаз. Ол ата-аналар осыны мен ойлаймын қазір түсінді. Өйткені баланың тапсырмасы қазір әсіресе мынау соңғы бір мынау 20 жылдықтың көлемінде мектеп бағдарламасы көп өзгеріске түскен. Сол өзгерістерді меңгеруде енді ұстаздардың қадірін ата-аналар түсінді деп ойлаймын. Қорыта айтқанда, білім инемен құдық қазғандай деп айтқан бабамыз. Иненің интернет құдықтың қашықтан оқу екендігін білсе керек. Бірақ есте болсын, елдің ертеңіне айналар оқушыларға жасалған жағдай олақ болса, болашақтың шолақ болары айдан анық. Ұлдана Жұбай, Әділбек Самаликов, Мейірбек Сауранбаев, Көзқарас. Мойындауымыз керек, біздегі онлайн оқу олқылықтарға толы. Қашықтан білім беру кезінде қарапайым оқу платформасына да жарымадық. Ал 2090-ның басталуына санаулы күндер қалды. Бұл ретте білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов білім ордаларында дайындық жұмыстары қарқынды жүргізіліп, санитарлық талаптар толық сақталып жатқандығын айтқан еді. Атап айтар болсақ, кезекші сыныптардағы сабақтардың уақыты әртүрлі, үзіліс те белгіленген уақыт аралығында болады. Кабинеттік жүйе жойылып, оқушылар тек бір бөлмеде отырады. Желдету, тазарту сынды режимдер сақталып, термометрия мәселесі, санитайзерлер орнату секілді санитарлық талаптардың қатаң сақталуы мектеп басшылығына жүктеліп отыр. Бұл басты талаптар біздің өңірімізде қаншалықты сақталып жатыр. Күмәнмен қарауымыз орынды. Өйткені санитарлық нормаларды бұлай қойғанда құрылысы бітпей тұрған мектептер өңірде әлі де бар. Білім ордалары 2090-ға дейін сақадай сай болып, оқушылар алтын ұя мектеп табалдырығын аттай алама деген сауал туындайды. Әріптесім Нұрдәулет Асан шақырдағы және бірнеше аудандардағы білім ұяларына арнай барып қайтты. Сюжет көріңіз. Сөйлегенде, мынаны көкірегі тұрғанда бәрі қазір мықтысыздар. Мен сендерге айттым ғой, сосын әрбір мектепті өздерің тексеріңдер. А сендерде ол жоқ. Маған керегі жұмыстың сапасы, нәтижесі и мерзімінде. Қыркүйек біз әлі мектептерді бітірмейміз. Масқара емес. Неге тапсырсам орындау алмай жүрмін? А сіз ұйықтап жүресіз. Өйткені мектебіңіз дайын емес. Ой, сендер уақытшаларың 3-4 ай болады ғой уақытша. Технадзор кім? Иә, сен не қарап жүрсің? Бұның сендер қандай нені аласыңдар? Соның бәрін де не провал. Біреуінде істеліп жатқан жоқ. Мына деген масқара ғой. Сенің орынбасарлар неге болсын қарап жүрмейді? Сен естіп отырсың ба? Осының бәрі сендердің жұмыстарың ғой. Мен түсінемін, егер мына жерде мектеп болмаса, орын болмаса, ана балдардың болашағын ойлауымыз керек қой. Олардың білімі қалай болады? Мен мезгілдерге тағы да айтатын, сіздер ертең күнді ойлаңыздар. Көреміз 25 декабрь.
Жамбыл облысында биыл 42 мектеп күрделі жөндеу жұмыстарынан өтуі тиіс еді. Сол үшін қазынадан қомақты қаржы да бөлінді. 7.7 миллиард теңге. Аймақ басшысы әр жиында арқау еткен мектептер мәселесі әлі күнге дейін толық шешілмей отыр. Басты себеп жұмысына салғырт қарап, мардымсыз іс атқарған атқамінерлер. Яғни мердігер компаниялар мен құрылысын қадағалауға алмаған мектеп директорлары. Олқылықтардың орын алуынан кейін аудандар мен қалада да жаңа оқу жылында балақайлар мектеп табалдырығын аттай алмады. Алтын ұя мектепке алғаш келгендері әртүрлі мектептер мен мәдениет үйлерінде оқуға мәжбүр болды. Ал мойнына жүктелген жұмысқа немқұрайлылық танытқан бірқатар серіктестіктердің жұмысын аймақ басшысы сынға алған болады. Жігіттер, бір нәрсені ұмытпаңыздар. Ертең 90-да келеді. Жылда бітеді. Сол кезде сұраймыз. Өте бердіңіз ғой, жиналысын бітіреміз деп көреміз. Сіздің қандай прораб екеніңізді жаңа өте жақсы айттыңыз. Мен осы жердің азаматымын. Осы жерге жаным ашиды деп. Егер әрқайсыңыз солай болатын болса, көрейік пен шынымен жан ашқандарыңызды. Сөйлегенде мынаны көкірегі тұрғанда барлықтарыңыз мықтысыздар. Ал жұмысқа келгенде, нәтиже келгенде басқа болады. Көреміз 25 декабрь. Облыс әкімінің сөзі сүйектерінен өтті ме, әлде жауапты іс бастағандары естеріне кеш түсті ме? Әйтеуір оқу жылының 2-90-ына білім ордаларының бір шамасы дайын. Алайда бәрі емес. Қазір еліміздегі оқушылардың 80% онлайн түрде білім алуда. Ал қалған 20%, яғни 1-ші және 4-ші сынып аралығындағы оқушылар білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің шешімі бойынша дәстүрлі түрде білім алуда. Енді 2-90-нан бастап 5-ші сынып оқушылары да дәстүрлі білім алуға көшпек. Ал өңіріміздегі мектептердің дайындығы қандай? Онда санитарлық талаптар толығымен сақталған ба? Бұл шахардағы номері 35-ші орта мектеп. Мұнда санитарлық талаптар сақталған. Әр сыныпта 15 оқушы 40 минуттан сабақ өтеді. Маскалық режимде басты назарда. Бұдан бөлек әр үзілісте кварц шамдар қосылып, сынып толығымен дезинфекцияланады. Дәл осы талаптарды 10-ші ықшам ауданында орналасқан номері 46-ші мектептен байқадық. Талаптар толығымен сақталған, ал мектеп директоры қатаң бақылаудың арқасында ешқандай бала ауру жұқтырмағандығын айтады. Мектептердің 2-90-ға дайындығы қандай деген сауалмен Байзақ ауданына аттандық. Ауданға қарасты бірқатар мектептерді шарлап шыққанымызбен кем-кетігін байқамадық. Алғаш болып Нығметулла Кейікбаев атындағы мектеп гимназиясына бас сұқтық. Онда балалардың қауіпсіздігіне орнатылған бейне бақылау камералары мен ішкі әжетханалар өз орнын тауып, жаңа оқу жылының басында пайдалануға берілген. Юрий Гагарин атындағы орта мектеп пен номері 4-ші лицейде де тірлік тындырымда. Мектеп басшылығы биылдан бастап 5-ші сынып оқушыларын қабылдауға да дайын екендіктерін айтады. Тіпті 1-90 аяқталысымен оларға кабинеттерде әзір көрінеді. Мектептер 2-90-ға дайын бүгінгі таңда. Толық санитарлық тазалық жұмыстары барлығы білім бөлімінің бақылауында алынған. Тазалық жұмыстары жүргізілді. Біз енді 2-90-ға толық дайынбыз. Санитарлық талаптар сақталсын деп жергілікті биліктің жіті бақылау жүргізуі де бекер емес. Қазір елімізде коронавирус жұқтырған балалардың саны 2000-нан асып жығылады. Статистика күн сайын сан құбылуда. Белгілісі, қазіргі таңда провизорлық ауруханаларда 150-ге жуық бала ем-дом қабылдап жатыр. Қуанышқа орай қайғылы жағдай тіркелмеді. Сала мамандары коронавирус балаларда жеңіл өтетінін айтады. Дегенмен, арқаны кеңге салатын кез емес. Бұл орайда білім ордалары толығымен санитарлық талаптарға сай болу қажет. Бірақ барлық ауданда жағдай бірдей деп айту қиын. Өйткені түсірілім тобы тек өңір орталығына жақын деген аудандарға табан тіреді. Облысқа қарасты Жамбыл ауданына да ат басын бұрып 5 жылдық ауылындағы білім ордасына бас сұқтық. Бірақ мектеп қызметкерлері ішін аралап көрсетуден бас тартты. Апатты жағдайда тұрған мектептің табалдырығынан аттауға біз де бата қоймадық. Іргесі сөгіліп тұрған білім ордасы туралы облыстық білім басқармасы хабарсыз болып шықты. Апатты деп танылып, күрделі
күрделі жөндеу керек деген мектептер тізімінде бұл білім ордасы жоқ болып шықты. Апатты жағдайдағы мектептерге келетін болса, жыл басында бізде 5 апатты жағдайдағы мектеп болып тіркелген болатын. Оның ішінде бір мектеп Қордай ауданында, 4 мектеп Шу ауданында, Шу ауданында ағымдағы жылы 2 мектептің құрылысы аяқталып, апатты жағдайдағы мектептердің саны 3-ке кеміп отыр. Апатты мектептер үшін алаңдауға негіз бар, бірақ барлық мәселені бір күнде шешу мүмкін емес. Дегенмен де мұның бәрі ата-аналар мен оқушылардың алаңдаушылығын тудырмай қоймайды. Оның үстіне алда қылышын сүйретіп қыс келе жатыр. Ал күн күрт суытқан кезде апатты мектепте оқып жатқан балалардың жайын елестету қиын. Нұрдәулет Асан, Ғани Әлімжанов, Нұрбол Құстаубек, Көзқарас. Ұлт тағдыры әр баланың тағдырынан басталады десек, бүгінде еліміздің ертеңіне алаңдауға үлкен негіз бар. Себебі қазіргі қоғамның балалары білімнен де, тәрбиеден де таршылық көріп келеді. Оған әртүрлі себептер жан жақтан әсер етуде. Тұтас ұлттың бір болашақтары білім аламын деп дым білмеске айналуда. Бұрын сабақтан келе сала компьютер не теледидар алдына отырып, қала берді телефонға телміретін баланың жағдайы қазір тіптен қиындады. Карантин басталып, қашықтан оқуға көшкелі әлі қалыптаса қоймаған жеткіншек психологиясы күрт өзгеріске ұшырап, санасы сансаққа шашырады. Оқуға отырған бала ойынға қалай кіріп кеткенін білмейді қалады. 21 күн ішінде үйреншікті дағдыға айналған бұл жағдай бала болашағына, психологиясына, қала берді денсаулығына зор зиянын тигізіп жатқандығы шындық. Ал тәрбие жайы тереңінен толғауды қажет етеді. Көзі ашық, көкірегі ояу әрбір жан, қазіргі қоғам балаларына қарап, текті қазақ талбесіктен берілетін тәрбие жайын осынан шығарып алғандығын алыстан аған қарады. Ертедегі қазақ баласының балалық шағы қаншама қиын кезеңдерге тап келсе де, білімнен, өнерден, жалпы адами қасиеттерден алыстамаған еді. Майшаммен қарайтын мұндай мәселеге көз жұма қарамаған жөн, себебі ол проблема айдалада жүрген жоқ, баласы бар әр үйден табылуы әбден мүмкін. Ал сіз бауыр етіңіздің карантин кезінде телефонға телміріп, теледидардың алдынан алыс кете алмай қалғанын жоққа шығармайтын боларсыз. Фарида Сейірхан қызының материалы. Адам өміріндегі ең үлкен қуаныш бала сүйу. Десек те оны өмірге баулу, жетілдіру, тәрбие беру үлкен еңбекті қажет етеді. Әуелден қазақ бала тапқандық емес, бала баққан мен қаққандық деген. Ал қазіргі қоғам балаларын кім бағуда, немесе не тәрбиелеуде? Жасыратын жоқ, бүгінгі күні жеткіншектер өз бетімен, дәлірек айтқанда ғаламтор арқылы өмір сүруге дағдыланған. Олардың басты тәрбиелеуші құралы ата-ана емес, ұялы телефондары, сырластары да, мұңдастары да сол. Бар мамықты астына төседім, бар тәттіні аузына салдым деп ойлайтын ата-ананың бар ойлайтыны, баласын ешкімнен кем қылмай өсіру. Балаға барын әперіп, аш қалмау жағын ойлау бір басқа, оның психологиялық жай-күйіне мән беру мүлде бөлек. Өмірдің осында ағымы сондай болғаннан кейін шығар осындай болып атқанда. Мен енді балдар кінәлі емес қой, оны заманы өзі сондай болып жатыр, оны кінәлі емейміз. Десетін далаға шығып ойнау дегенде жоқ, ұрсып жатып шығарамыз. Көбінесе жоқ, компьютер ғой, компьютерде отырады көбінесе. Қазіргі балалар кішкене нервный болып жатыр бәрі. Балалар тек қана телефон, ноутбук. Қазір балалар біздің балаларға салыстырғанда өте ашушаң, нервный деп сөйтіп айтады. Сол себепті білмеймін енді, көп балалар мен ата-аналар қазіргі таңда жұмыс жасамайды. Барлық ата-аналар бала шағасын бала бақшаға береді. Онлайн мүмкін соткада отырады, көп көңілдері бөлінеді, басқа нәрсеге сабақтан бөлек. Үйден шықпайды, бір жаққа тығылып осы телефонға тіп-тыныш жүреді. Телефонға көбінеші, көбіне смартфонды сұрайды. Я, бұрын сабақтан келе сала компьютеріне теледидар алдына отырып, қала берді телефонға телміретін баланың жағдайы қазір тіптен қиын. Карантин басталып, қашықтан оқуға көшкелі әлі қалыптаса қоймаған жеткіншек психологиясы күрт өзгеріске ұшырады. Онлайн жүйе бала санасына олқылықты, ойынғұмарлықты, шалқаулықты жүктеді. Сабақты сылтауратқан жеткіншектің қолынан күні-түні телефон түспейтін болған. Ал оның ар жағында бала не көріп, немен айналысып жатыр деген сұрақ көп ата-аналарды асалаңдата бермейтіндігі де жанға батады. Қазір
тіпті ата-аналардың өзі, өзіміз ата-анамыз, балаларға айтамыз, телефонға кір, сабағыңды оқы, WhatsApp-тан сабағыңа жауап бер, Zoom-ға кір, интернетке біз өзіміз сабақ оқу мақсатында мәжбүрлеу үстіндеміз. Соның салдарынан әрине карантинге дейінгі кезбен салыстырғанда бірнеше есеге оқушылардың интернетке, телефонға тәуелділігі артып кетті. Бұдан шығудың жолы әрине бұрынғы қалыпты деңгейдегі оқу жүйесіне көшу. Ал оған дейін осы мәселе арғарай шиеленісу үстінде бола түседі. Соңғы жылдары қазақ қоғамында жасөспірімдердің ғана емес, бүлдіршіндердің де күйзеліске жиі ұшырайтыны туралы мәселелер көтеріліп жүр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, әлемде жыл сайын жасөспірімдердің 10% психологиялық күйзеліс салдарынан өз денсаулығына зақым жасайды екен. Шамамен 67 000 бала соның салдарынан өмірімен қоштасатын көрінеді. Әрине, ата-аналар балаларға уақыт бөлмейді. Ата-аналарға, балаларға бөлетін уақыты тапшы. Ата-аналардың барлығы жұмыс басты, балаларға уақыт бөлу керек, балаларға назары керек, балаларға деген мейірім, махаббат керек. Балаларға деген осы ата-ананың тарапынан уақыт, назар, мейірім, махаббат жетіспеген кезде балада мәселе пайда болады. Бала бір нәрсеге ұрынады. Сол жағдайда оның астары маған назар аудар, маған уақытты бөл, маған мейірім жетіспей жатыр, маған ата-ананың уақыт бөлу жетіспей жатыр деген мәселе туындап жатады. Ал білім жүйесі бір қалыпқа түссе, ең алдымен не нәрсені ескеру қажет? 21 күнде орындалған іс-әрекет ол дағдыға айланады. 3 ай ол қайталанса, ол өмірлік дағдыға айлана бастайды. Міне, ата-аналардың алдында үлкен мәселе, проблема туындап жатыр, келе жатыр деуге болады. Бұрынғы қалыпты мектептегі офлайн, қалыпты режимдегі білім беру жүйесіне көшкен сәттен бастап ата-аналарға міндетті түрде баласына бұрынғыдан да назар аудару керек. Балалардың жаңа айтып өткеніміздей спортқа, әртүрлі үйірмелерге, интернетке қатысы жоқ әрекеттерге тарту керек. Ал бала бойына жастайынан еңбекқорлықты сіңірудің, сондай-ақ күйзеліске жол бермеудің бірден-бір жолы түрлі үйірмелерге қатыстыру. Үйдегі бала мен балабақшаға баратын балалардың айырмашылығы сынды, түрлі үйірмелерге қатысатын бала мен үйде жатып телефонға телмірген жеткіншектің де ойлау жүйесі, арман мақсаты екі түрлі болады дейді мамандар. Мектепке 6-7 жасында бермес бұрын, 1 жыл бұрын баланы спортқа беру керек. Бала жүгіру керек, секіру керек, ойнау керек, неғұрлым көбірек қимылдау керек. Бір жыл алдын ала спортқа берген бала, оның физикалық денесі шынығады да, бірінші сыныпқа келген кезде, ол 40 минут кәдімгідей партада зейінін қойып, ойын шоғырландырып отыруды меңгереді. Балалардың бос уақыты неғұрлым көп болса, олар әрине телефонға, интернетке, ойындарға тәуелді болады. 15 жасар Гүлназ 3 жасынан бастап түрлі үйірмелерге қатысып келеді. Оның ұғымында бос уақытты тиімді пайдалану деген сөз. Үйірмелерге қатысу жан жақты жетілу. Ал телефонның шырмауынан шыға алмай қалғанымды сезсем, бірден әлеуметтік желілерді өшіріп тастап отырамын дейді ол. Айтуынша, баланың жетістікке жетіп, тұлға болып қалыптасу үшін алдымен ата-ана, сонан соң өскен ортасы тікелей жауапты. Кішкентай кезімнен бастап әртүрлі үйірмелерге қатысамын. Сонымен қатар мен оны уақытты тиімді пайдаланудың бірден-бір жолы ретінде көремін. Өзімнің ата-анама алғысым шексіз, себебі олар мені 3 жасымнан бастап биге беріп, әртүрлі өнерлерге баулыды. Менің кейбір достарым бар, олар ата-аналарын тыңдамайды, немесе ата-аналары жұмыста кезде олар азаннан кешке дейін өз уақыттарын телефон көрумен өткізеді. Менің ойымша, бұл ата-ана тарапынан және де баланың өзінің тарапынан кеткен үлкен қателік деп білемін. Ал 18 жастағы Рушанның ойы тіптен бөлек. Кішкентайынан блогерлікпен айналысқан ол, әлеуметтік желіде көп уақыт өткізу қалыпты жағдай. Бүгінгі күннің талабы дейді. Бізде көптеген үйірмелерге ата-аналарымның айтуы бойынша қатысуым керек болды, бірақ та жоқ, қатысқан жоқпын. Керісінше, менде өзімде YouTube-та канал болды, сол блогерство бойынша мен азаннан кешке енді видео түсіріп, сондай-сондай жаққа кеттім. Көптеген ата-аналар өздерінің балаларына қарай бермейді, мысалы жұмыста болады, немесе кейбіреулері телефонды қолдарына бере салады. Қазір балалардың барлығы көптеген әлеуметтік желілерде бар, жақсы қолдана алады бір жағынан, яғни IT жағынан өте жақсы дамыған деп есептеймін. Баланы бұзуға, түзеуге себеп болатын бір шарт – жас күнде көрген өнеге. Бала тәрбиесі бір өнер, өнер болғанда ауыр өнер, жеке бір ғылым иесі болуды тілейтін өнер. Шеше мінезінен сезік алса, бала жүрегі суына береді, қатулана береді.
Я балаға мейірбандық пен қараса, ол шыдамды болу дүйренет. Баланы жиі мақтаса, бағалау дүйренет. Жиі келемеждесе, ұялшақ болу дүйренет. Баланы жиі масқар етсе, ол өзін кінәлі сезіну дүйренет. Ал шынайы болған жағдайда әділдікке үйренет. Балалар неге енжар? Балалар неге әр түрлі деструктивті әрекеттерге барады? Неге олар жаңағы кәмелетке толмаған балалар қылмыс жасайды? Оның барлығы әрине ата-ана тарапынан баланың жанын түсінбеу. Балаға уақыт бөле отырып, тіпті баламен бірге ойнау керек, баламен бірге сырласу керек, баламен ішкі жан дүниесін түсіне білу керек. Тәрбиені діннен бөлек алып қарауға әсте болмайды. Асыл дініміз туылған нәрестеден бастап, ер жеткенге дейін перзентке қандай тәрбие беру керектігін нақтылап берген. Ең бірінші, ата-ана баласына азан шақырып, бала өз есімінен ұялмайтындай ислами ат қою. Екіншіден, балиғат жасына дейін дұрыс тәлім тәрбие беріп, балиғат жасына толған кезде сәждеге келіп намаз оқуды үйрету. Үшіншіден, ер жетіп, бой жеткен соң балаға шариғат бойынша халал тойын өткізіп беруі. Бала тағдырына әке-шеше амалдарының ықпал ететінін ұмытпаған жөн. Әр нәресте мұсылман болып дүниеге келет, әрі қарай оның иманды немесе тінсіз болуына ата-анасының тәрбиесі тікелей байланысты. Я, дана халқымыз баланы емес, өзіңді тәрбиеле. Ол бәрібір саған тартат деген. Ата-ана мұны ешқашан естен шығармауы қажет. Ал тақырыпта қозғалған онлайн оқу бала тәрбиесіне кері әсерін тигізіп жатыр деген сөз сылтау ғана. Барлығы да ата-ананың балаға уақыт бөліп, жөн көрсетуіне байланысты. Бастысы, тәрбиесіз берілген білімнің аса қауіпті екенін естен шығармай. Өйткені ұлтымыздың болашағы тәрбиелі ұрпақтың қолында. Фарида Сейілханқызы, Азат Байтемір, Көзқарас. Онлайн оқудың олқылықтары. Екінші тоқсанға мектептердің дайындығы. Я, бұл дәл қазіргі уақытта актуалды болып тұрған мәселелер. Алайда одан да өзекті бір жайт бар. Не дейсіз ғой? Сол баяғы ұрпақ тәрбиесі. Әсіресе әлемде орналған пандемия ұлт тәрбиесіне кері әсер етті деп те айталамыз. Техникаға телмірген бала санасын одан сайын тәуелдеткені жасырын емес. Бүгінге осы, ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.